Баршаңызға сәлем, достар. Сіздермен Гүлжанат. Бүгін сіздерге үй жағдайында нутелла дайындап көрсетемін. Бар болғаны 3 шақ ингредиенттен тұрады. Өте оңай жасалады. Міндетті түрде жасап көріңіз. Бізге қажет ең басты ингредиенттер бұл фундук жаңғағы, какао және де қант. Мен қарапайым какаоны пайдаландым, бірақ менің кеңесім несквик какаосын пайдаланыңыздар. Фундукты алып, противенге осылай саламыз. Біз оны қазір пісіруіміз қажет, яғни қуыруымыз қажет. Әрбір 5 минут сайын араластырып отырамыз, шамамен 10 минуттай 180 градуста пісіреміз. Сол кезде оның дәмі әдемі болып, керемет болып шығады. Мінекей қараңыздар, фундук 10 минутта осылай әдемі болып пісті. Араластырып тұрдым 5 минут сайын. Енді оны суытамыз. Тез су үшін мен бөлек ыдысқа саламын. Фундук суыған соң қабығынан тазалаймыз. Осылай видеода көрсетілгендей, осында әрекеттермен жаңа тазаласаңыздар, өте оңай тазаланады. Таза болған фундукты блендерге салуымыз қажет. Мінекей фундук осылай болып тазаланып шықты. Енді міндетті түрде бізге осындай ас үй комбайны қажет. Яғни ол осы фундукты ұсақтауы керек. Ұнтақ болғанға шейін керемет қылып ұсақтаймыз. Тіпті ұнтақ болғаннан кейін ол өзі кішкене сұйықтыққа айналады. Мінекей қараңыздар, фундук езілген соң өзі осындай сұйықтыққа айналды, керемет болып шықты. Иісі де өте керемет. Енді осының үстіне біз қант саламыз. Қант ұнтағын салғандарыңыз дұрыс, өйткені жаңағы тез езіледі. Және де какаоны саламыз. Басында айтқандай, несквик какаосын салуға кеңес етемін. Сол кезде кәдімгі таза нутелла болып шығады. Міндетті түрде жақсылап барлығын араластырамыз. Біздің нутелла дайын. Өте керемет болып шықты. Сұйықтығы да, барлығы да өте әдемі болып шықты. Тоңазытқышқа 1-2 сағатқа қойып қойсаңыздар, ол кішкене қоюлана түседі. Нанның үстіне жағып, круассанға жағып жесеңіздер болады. Мінекей оп-оңай үй жағдайында осылай дайындалады. Және де артық консервантсыз, химиясыз, ағзаға пайдалы болып шығады десем де болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген ойдамын бұл рецепт. Нутелла жақсы ұзақ сақталуы үшін осындай банкаға құйып қойсаңыздар болады. Сіздермен болған Гүлжанат. Егер видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар, лайк қойып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Өйткені алдағы уақытта әлі де көп рецепттер болады. Қош, сау болыңыздар.